қазақ елі. Ұлыстың ұлы күні Наурыз құтты болсын. Сәлем достар, сіздермен бірге Диана және біз әдеттегідей қайта саяхатқа шықтық. Дайын болсаңыздар, кеттік. Түркістанға Алматыдан және Астанадан Флайерстан рейстерінде оңай жетіп алуға болады. Саяхаттап келген туристердің көретін бірінші локация жаңа Хазрет Сұлтан халықаралық әуежайы. Келген бетте әдеттегідей әуежайда не бар екенін қарастырайық. Ұшу-қону таблосы, кәдесі үй дүкені, тамақтанатын орын, фото бөлме және банкомат. Шетелге, Парижге, Римге немесе Венецияға саяхаттау әлде қайда жақсы. Бірақ онымен қазір сіз ешкімді де таңғалдыра алмайсыз. Тарихы тұнып тұрған, бірнеше сағат бойы әңгімелеуге болатын. Тарихи өлке, аңыздардың мекені. Түркістан қаласында болдыңыз ба? Локус Тревел айдарымыздың Қазақстан бойынша алғашқы қаласы Түркістанға бірге саяхаттайық. Әуежайдан шыққан бетте уақытты жіберіп алмау үшін ең алдымен киелі Арыстан баб кесенесіне жол тартуды жөн көрдік. Кіру билеті ересек адамға 200 теңге. Қолма-қол немесе Каспий QR арқылы төлеуге болады. Қасиетті жерлерге қажылық жасайтын мұсылмандар үшін алдымен осы еліміздегі Арыстан баб кесенесінен зиярат етуді ұсынады екен. Арыстан баб кесенесі Түркістаннан оңтүстікке 50 шақырымда орналасқан. Жол уақытысы бір 45-50 минут шамасында оңай жетіп алуға болады. Арыстан баб түркі әлемінің ойшылы және Қожа Ахмет Яссауидің ұстазы болғанын білесіз бе? Кесене 12 ғасырда салынған және әлі күнге дейін сақталған. Кесененің жанында орналасқан құдықтың суы ерекше қасиетке ие деп саналады. Жергілікті аңыздарға сәйкес, бұл су көптеген аурулардан емдейді. Арыстан баб кесенесінен кейін Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне жол тартыңыз. Ал жолда міндетті түрде отырар қалашығына кіріп шығуға кеңес беремін. Кіру бағасы бір адамға 200 теңге. Отырар Қазақстандағы ең көне қалаларының бірі. Ол біздің заманымыздың 1-ші мыңжылдығында іргесі қаланған және Ұлы Жібек жолының маңызды сауда және мәдени орталығы болған. Қожа Ахмет Яссауи 12 ғасырда өмір сүрген ұлы сопы, ақын, әрі ойшыл. Кесене Әмір Темір дәуіріндегі ең ерекше сәулет ескерткіштерінің бірі және соның бұйрығымен салынған болатын. 2003 жылы Қожа Ахмет Яссауи кесенесі ЮНЕСКО-ның бүкіләлемдік мәдени мұралар тізіміне енгізілді. Түркістан тарих пен мәдениет тоғысқан, әр көшесі өмірмен өрілген шаһар. Бұл қала осыған дейін Түркістан емес, Яссы деп аталған екен. Қала алғаш салынып бастаған кезде Қазақстанның облыс орталықтары мен қалалары сыйлық ретінде туристік ғимараттарды тарту еткен болатын. Мысалы, Түркістан арена, Самұрық қазына қорының сыйлығы, амфитеатр, Маңғыстау облысы, Фараб ғылыми әмбебап кітапханасы, Шымкент қаласы, туристік орталығы, Жамбыл облысы, Шығыс моншасы, Қызылорда облысы, Қожа Ахмет Яссауи мұражайы, Самұрық қазына қорынан және де Қожа Ахмет Яссауи мешіті Түркия елінен арнайы сыйлық. Ұлы дала орталығы Түркістан қаласында орналасқан қазақ халқының мәдениеті мен тарихын насихаттайтын заманауи кешен. Орталық Атырау қаласынан Түркістанға деген сыйлығы. Кіру билет құны 500 теңге. Келушілер қазақтың ұлттық киімдері, қолөнер бұйымдары, музыкалық аспаптары, киіз үйлері, сәулет өнері және басқа да дәстүрлі мәдениет үлгілерімен таныса алады. Ал достар, қазір түскі ас уақыты сағат 12. Біз аты шулы өзі жергілікті ұлттық тағам әсіптің дәмін татуға келдік. Мықты бір 1000 түрлі әсіптің түрі бар, кеттік. Әсіп қазақтың ұлттық тағамдарының бірі. Нағыз әсіптің дәмін осы Қуаныш базарында татып көрсеңіздер болады. Осындай үлкен порцияның бағасы бар болғаны 800 теңге. Ал көп күттірмей біздің кәуап, яғни шашлық та келіп қалды.
Көптің халықтың айтуы бойынша Қуаныш базарындағы шашлықтың дәмі ерекше деді. Бір палкасы 700 теңге. Себебі ет қымбаттады деді бізге. Ал кеттік. 600 теңге, кешірім өтінемін. 600 теңге дегустация, кеттік. Пиязбен жейміз. Дәмі күшті. Оразаға қарамастан адам көп. Это очень вкусно. Мұндай обзор бастаған соң, жергілікті самсасыз нүктесін қою меніңше қате. Сондықтан естігенімдей, сочный, мощный самсаның дәмін көрейік. Арнайы қызыл соусы бірге жүреді екен. Көлемі де үлкен. Ыстықтай жеп алдық. Бағасы 450 теңге. Алтын самұрық ұшатын театры Керуен сарай кешенінің ажырамас бір бөлігі. Орталық Азияда бұндай театрның аналогы жоқ. Бүкіл әлем бойынша осындай 20 ұшатын театр бар, және Қазақстан бойынша ол тек бір жерде, Түркістан қаласында. Кірген кезде сіз интерактивті мұражайда боласыз. Экспонаттар қойылған жалықтырмайтын сөрелердің орнына тарих, лазерлік, 3D карталар мен көне киіз үйлердің бейне макеттері арқылы бейнеленген. Негізгі бағдарлама келушілерді мифті құс самұрықпен бірге алыс тарихқа апарады. Достар, қазір ғана ұшатын театрдан шықтық. Бұл бір керемет дүние екен. Білмеймін, сөзім жетпей тұр, тек эмоция. Түркістан қаласында болсаңыздар, осы бағасы қымбат деп ойламай, міндетті түрде келіп көретін жер. Түркістан қаласындағы туристік орталықтарының бірі ол жастар саябағы. Бұл саябақ басқа парктерден ерекшеленеді. Себебі бұл, былай айтқанда, жабық жылы жайда 70-тен аса өсімдік түрі мекен етеді екен. Жалпы өсімдік түрлері арнайы әртүрлі контейнерден жиналып, осында келіп отырғызылған. Ол жерде өсімдіктерден басқа балықтар мен құстар мекен етеді. Жалпы қаншама елде біз болдық, қаншама қалада әлі бұндай үлкен 10,5 гектар жердік жабық саябақ біз көрмегенбіз. Сондықтан да бір шеттен өзін жүрекке жылу ұялататын, өзін мақтан тұтатын, біздің елде осылай бар деген бір сезім күшті болып тұр. Ал енді кеттік, аралайық. Қалада қоғамдық көлікпен жүру өте ыңғайлы. Кептеліс тіпте жоқ. Бір адамға жол ақысы 70 теңге. Қолма-қол, QR-мен және Apple Pay-мен төлеуге де болады. Ал такси бойынша екі қосымша қолжетімді. Олар Яндекс такси және InDriver. Орта есеппен такси құны 500-700 теңге шамасында. Түркістанға келіп, алғаш қойылатын қайда орналасамын деген сұрақ шығар. Бұл жерде кез келген бюджетте кез келген қонақ үйін табуға болады. Қонақ үй демекші, мысал ретінде өз басым кеңес беретін екі қонақ үйді көрсетейін. Біріншісі Hampton by Hilton. Қолжетімді тиімді бағадағы 3 жұлдызды қонақ үй. Екіншісі көптің көзі байқаған әдемі кешеннің ортасында орналасқан Керуен сарай қонақ үйі. Тамақтанатын, шопинг ұйымдастыруға болатын және уақытты қызық өткізуге болатын комплекстегі орын. Ал біз әрі қарай киелі орынға жол тарттық. Келесі саяхат нүктеміз Домалақ ана кесенесі. Біз сияқты жолдан адассаңыз, мейірімді жергілікті тұрғындар жол көрсетіп, көмектесуге дайын. Сондықтан тоқтап сұрауға ұялмаңыз. Домалақ ана кесенесі Қазақстандағы қасиетті орындарының бірі. Ол Түркістан облысы, Түлкібас ауданы, Боралдай ауылында орналасқан. Кесенеге зиярат еткен адамдар көп жағдайда тыныштық тауып, ерекше энергияны сезіндіретінін айтады. Жергілікті тұрғындар бала сүюді армандаған талай отбасы осында келіп, әулиеден бала сұрап,
кейін армандарына жеткендері туралы ғажайып оқиғаларды айтады. Домалақ ананың шын есімі Нұрила Әли Сланқызы. Өз кезінде өзінің ақылдылығымен ел ішінде ұйытқы бола білген тұлға деседі. Тарихи жазбаларда Домалақ ананың жауапкершілігі, адамгершілігі, шынайылығы және аналық қасиеттің арқасында ел арасында осы Домалақ ана деп аталып кеткен екен. Түркістаннан Домалақ ана кесенесіне дейін 165 километр жол жүріп өту қажет екен. Ақмешіт үңгірі Түркістан облысы Бәйдібек ауданында орналасқан табиғи және тарихи маңызы бар ерекше орындарының бірі. Бұл үңгір өзінің ерекше атмосферасымен және аңыздарымен танымал. Бұл үңгір туралы екі аңыз бар. Олардың шындыққа жанасатыны қазақ батыры Есіркеп Қойгелді мен жоңғарлар арасында шайқас туралы аңыз. Есіркеп Қойгелді жорыққа дайындалып жатқанда кенеттен нөсер жауын басталып кетеді. Жауыннан қорғану үшін 10 мың жауынгер белгісіз үңгірдің ішінде паналауды ұйғарады және соның арқасында жеңіске жетеді. Екінші аңыз бойынша бұл үңгірде ұзақ жылдар бойы алып айдаһар өмір сүрген. Айдаһар ұшқан кезде қанаттарымен үңгірдің төбесіне тиіп, соның салдарынан бір бөлігі құлап түскен деседі. Қаладан 50 шақырым жерде орналасқан Укашата кесенесі бар. Укашата қазақ халқының аңыздарында ерекше орын алатын әулиелердің бірі. Аңыз бойынша Укашата 6 ғасырда өмір сүрген және Мұхаммед пайғамбардың ең жақын серіктерінің бірі болған. Ол исламды насихаттаған тұлға ретінде белгілі. Жергілікті халықтың бір бөлігі исламды қабылдағанымен, кейбіреулері оған қарсы шығып, Укашатаны қастандықпен өлтірген. Аңыз бойынша оның басын шапқанда басы денесінен бөлініп, өздігінен домалап, сол жерде құдық пайда болған деседі. Бұл құдық әлі күнге дейін қасиетті орын саналады. Ал достар, біз қазір Укашата құдығының ішіне кіріп шықтық. Өзі әдеттегі дәстүр бойынша шелек аласыздар да құдыққа лақтырасыздар, су шығып шықпағаны ол белгісіз. Сіздің нәсібіңізге байланысты дейді. Сондықтан да біз лақтырып көрдік. Өкінішке орай ол жақта видео съемка рұқсат етілмеген. Тіпті телефон кіргізуге де болмайды, сол жақта знак тұр, болмайды деген. Бірақ бізбен бірге кірген бірқатар адамдардың суын алуға рұқсат берді. Бұл су өзі былай айтқанда пайдалы дейді. Іштей тілеген тілектеріңізбен дұғаларыңыз қабыл болатын су, өз бір тарихи ерекше орын. Балықты өзені Түркістан облысының Түлкібас ауданындағы табиғаты көркем аймақтардың бірі. Өзеннің бойында орналасқан Балықты ауылы осы өңірдегі тарихи және мәдени маңызды бар елді мекен. Өзеннің суы тұп-тұнық, таза болғаны сонша, судағы алуан түрлі балықтарды көруге болады. Балықты өзенінің бойына арнайы жабдықталған демалыс аймағы бар. Тапшаны, кәуа пісіретін аймағы, қайықпен және катамаранмен серуендеп, отбасымен керемет уақыт өткізуге таптырмас орын. Ақсу-Жабағылы мемлекеттік табиғи қорығының музейі қорықтың бай табиғаты мен тарихын таныстыратын маңызды орын. Мұнда келушілер қорық аумағында кездесетін өсімдіктер мен жануарлардың алуан түрлері туралы мәлімет алады. Ақсу-Жабағылы Қазақстандағы ең көне қорық, 1926 жылы құрылған. Қорықта өсімдіктердің 1400-ден астам түрі, құстардың 267 түрі және сүтқоректілердің 52 түрі тіркелген. Соның ішінде Қызыл кітапқа енген жиі кездесетін өсімдіктер мен жануарлар көрсетілген. Ауа райы қолайсыз болғандықтан қорықтың өзіне жете алмадық. Алайда қызметкерлердің айтуы бойынша бұл жерде арнайы джип турлар мен атпен турлар қолжетімді. Міндетті түрде келіп саяхаттауға және барлық әдемілікті өз көзіңізбен көруге кеңес беремін. Түркістан облысының Қарнақ ауылында ескі қорым орнында ғажайып ағаш өсіп тұр. Бұл жергілікті ақсақалдардың айтуы бойынша 1300 жыл болған үлкен тұт ағашы. Қарнақ халқы бұл ағашты сиқырлы деп санайды. Ол әлде қашан зиярат ететін орынға айналған. Оған әр елден адамдар келіп, дұға жасап, тұт ағашынан тілектерінің орындалуын сұрайды. Аңыз бойынша тұт ағашын 8 ғасырда Орта Азияға ислам дінін таратумен айналысқан арабтардың көсемі Кутейба ибн Муслим отырғызған. Уақыт өте келе ағаш үлкен өлшемдерге дейін өсті.
кешкі асқа Нұрсат дәмханасынан тамақтануды жөн көрдік. Қолжетімді бағадағы алуан түрлі тамақтардың болуы және үлкен порцияда берілетіні қуантады. Интерьері қазақша стиль. Аузын ашса жүрегі көрінетін жандар базарда да көмектесіп, біз келеміз деген бір ауыз сөзге осындай мол дастархан жайып қалай қуанбайсың? Міндетті түрде Түркістанда болсаңыздар, осы Нұрсат мейрамханасына келіңіздер. Интерьер, тамақ, обслуживание бәрі үздік. Түркістанға бірнеше жолмен жетуге болады. Автобуспен, таксимен, мәшинемен, ұшақпен және де пойызбен. Қазір менің артымда тұрған ол Түркістан темір жол вокзалы. Тарих бойынша 1903 жылы салынған екен және бір көзге қарағанда европалық келбетке ие. 1935 жылдың мамыр айында Түркістан қаласында көрнекті ақын, атақты жазушы Ильяс Жансүгіровтің Ленинград қаласының мәдениет қайраткерлері делегациясымен кездесуі болып өткен. Және осы вокзалдан сол делегацияны күтіп алған екен. Құрметті қазақ елі, ұлыстың ұлы күні Наурыз құтты болсын! Фараб кітапханасы Түркістан қаласындағы маңызды мәдени және ғылыми мекеме. Бұл кітапхана белгілі философ жазушы атақты Әбу Насыр әл-Фарабидің есімімен аталған. Кітапхана заманауи оқу залдары, интернет бөлмелері және мәдени іс-шаралар өткізілетін алаңдармен жабдықталған. Бұл оны жастар мен қала тұрғындарының сүйікті орнына айналдырды. Кітапханада алуан түрлі кітаптардан бөлек FabLab зертханасы бар. Басқа кітапханалардан ерекшелігі, әр кітап оқылғаннан кейін ультрафиолетті тазартудан өтеді. Бұл дегеніміз гигиеналық тұрғыдан денсаулыққа әсері өте зор. Ал бізде бүгін ерекше контент, эксклюзив сазбен жұмыс. Қазір маған апайымыз көмектеседі. Дайындап жатыр сазымызды. Мен бұрындар осылай түсіріп істеп көрмегем. Сол үшін эксклюзивті контент деп отырған. Және қосымша қыш құмыра ыдыстарын жасайтын, орысша айтқанда гончарное искусствомен тегін кез келген адам айналысуға болатын қосымшалар да бар екен. Бұл менің ойымша өте күшті мүмкіндік. Маған өте ұнады. Ал Наурыз құтты болсын, рахмет, үлкен. Келгелі Наурыз көже ішкіміз келіп жүреді, дәл қазір. Тура біз естіп қойғандай. Салқын Наурыз көзесін, дәм тат көрек кеттік. Мен суық Наурыз көже ішіп көрмеппін. Өте дәмді. Наурыз мерекесіне орай Түркістан маңайында үлкен көкпар өткізілуде. Сонда біз қонақ боп барған түріміз бар. Көкпар аттылы адамдардың сойылған ешкіні тартысып ойнайтын қазақтың ұлттық ойын түрі. Көкпар деген ойыннан мынандай несі не? Аттарға мінеді, сосын адамдар не істейді? Денесі шынығады, көңілін көтереді, уақыт өтеді. Кейбір кезде мерекелерге сай ойнайды.
келесі локациямыз Шахтар. Жоқ, біз үйге қайтпаймыз, және қайтар есіміз емес. Біз қазір нағыз адреналин мен еркіндіктің үйлесімін сезінетін боламыз. Жеңісхан мырза осы аэродромның негізін қалаушысы. Өзінің жақында ашылған проектісін көрсетіп, қызықты ақпаратпен бізбен бөлісті. Мен бұл аспанды жақсы көру. Ол ерекше атмосфера. Любовь к небу дейді. Қозғалтқыштың гүрілімен бірге толқынысым арта берді. Бірнеше секунд ішінде төмендегі әлем кішірейіп, алақындағыдай көрінді. Жүрек дүрсілі. Ол бұрынғыдан да қатты соға бастады. Қуаныш па, қорқыныш па, таңданыс па ажырату қиын. Бәрі бір сәтте. Аспан кеңістігіне енгенде тіл байланды. Әлем мүлде басқа қырынан көрінді. Это было шикарно. Қазғана осы. Кішкентай ұшақпен аспанда, Түркістан аспанасында жүріп өттік. Эмоция, білмеймін, айта алмаймын. Біз не деген күшті пейзаждарды көрдік. Не деген әдемілік, не деген табиғат. Бұның бәрі Қазақстан екені сенгісіз нәрсе. Эмоция толып тұр, сөзім бітіп тұр. Это было сногсшибательно, это было нереально круто. Бұған міндетті түрде келіп, көріп, осы жерде болып, өзін сезінбесеңіз, мен былай жеткізе алмайтын шығармын өзім кадрлармен. Бұл деген керемет. Блогымызды қорытындылай келе, Flyerstан әуе компаниясының атынан біздің сенімді серіктесіміз Open Түркістан туристік ақпараттық орталығына алғысымызды білдіреміз. Түркістан қаласын ерекше қырынан көрсетіп, уақыттарын бөліп, бізге үлкен қолдауларын білдірді. Сонымен қатар, Түркістан қаласының туризм басқармасы мен Silk Tour агенттігіне алғысымыз шексіз. Ал құрметті көрермен, осымен біздің Түркістан бойынша 5 күндік саяхатымыз өз мәресіне келіп жетті. Біздің берген лайфхактарымыз бен орындарымыз сіз үшін пайдалы болады деген үміттеміз. Саяхаттаңыздар, саяхаттаудан шаршамаңыздар. Және де міндетті түрде осы тарихи Түркістанға келіп, осы бір ерекше вайбты сезінуге кеңес беремін. Әдеттегі дәстүрімізді бұзбай, менің қолымдағы қазір арнайы бір адамға екі жақты кез келген бағыттағы әуе билетін жасыратын боламыз. Және келесі кадрмен қайда жасырғанымызбен бөлісеміз. Ал қымбатты көрермен, біздің Түркістан қаласында жасырған саяхат сертификатымыз өз иесін күтуде. Дәлірек айтсақ, біздің қазынаны табу үшін Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне бет алыңыз. Кесененің оң жағында орналасқан этноауыл паркіне өтсеңіз, қатарынан орналасқан 3 құмыраны таба аласыз. Сол құмыралардың біреуінде біздің саяхат сертификатымыз жасырынған.